Оралда саяжай тұрғындары қолайлы жағдайдың жоқтығын айтып, жергілікті билікке шағымданды. Екінші саяжай қауымдастығында бірнеше жылдан бері тұрақты тұрып жатқан халық саны көп. Алайда көшелерде жол жоқ. Қоғамдық көліктер тек жазғы маусымда қатынайды. Жауын-шашын күндері балалар мектепке бара алмайды. Қала іргесіндегі саяжайларда қазір жағдай мүлдем мүшкіл. Өйткені мый батпан балшық тұрғындардың жүріп тұруына тұсау болып отыр. Саяжайдағы бағбандар көктемгі бау-бақша жұмыстарына дайындықты басталып кеткен. Олардың өнімдері шыққан кезде базарда баға тұрақтылығы сақталып, табиғи өнімге сұраныс артады. Сәйкесінше бау-бақшада тұрғындары мемлекеттен азда болса көмек болса дейді. Өйткені коммуналдық төлемдер сәйкесінше бірнеше есеге қымбат, ал жолдар жоқ. Бұл саяжай бірлестігінде 5000-дай адам жыл 12 ай тұрып жатыр. Автобус қатынамаған соң балалар осы кезеңде сабаққа бара алмайды. Суда жиі тоқтап қалады, қоқыс төгетін контейнер мүлдем жоқ дейді қауымдастық мүшелері. Жол мүлде жоқ. Электр жарығына қала тұрғындарынан екесе көп ақы төлейміз. 8 ай бойы төккен теріміз еңбегімізді ақтамайды. Сол себепті жергілікті билік саяжайлықтарға мән берсе дейміз. Мәселен, біздің бір ғана қоғамдастықта 50 баспана болса, солардың 4-і ғана жазда тұрады. Қалған халық тұрақты осы жердің тұрғындары. Саяжай қауымдастығының тұрғындары осындай олқылықтарды алға тартып, жергілікті билік пен құқық қорғау органдарына шағымдарын жеткізуде. Бұл мәселе жауапты мекемелерге таныс. Қоғамдық көлік айдың аяғында жанданатын болады. Ал тұрмыстық қалдықтар мәселесін шешу үшін саяжай қауымдастығының төрағасы Орал Таза Сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен өзара келісімшартқа келу арқылы контейнерлер қойғызып, санитариялық жағдайды жақсартуға болады дейді сала мамандары. Сонымен қатар қаламыздағы барлық саяжай мен бағбандардың аумақтарындағы қоқыс жәшіктерін орнату, оларды шығару жұмыстарын сол жаңағы бағбандардың тұрғындары өздері ұйымдастыру қажет. Қазір қаламызда барлығы 20 жуық саяжай мен бағбандар қоғамдық ұйымдар болатын болса, соның тек қана 4-і біздің Орал Таза Сервис мекемесімен келісімшарт жасақтап, қоқыстарын қала сыртына шығару жұмыстарын жүргізуде. Орал қалалық бау-бақша қоғамының төрағасы Андрей Заозеров саяжайларда жол салынбайтынын тағы да еске салды. Саяжайлардың 50%-ында жол жоқ. Қазіргі жол деп отырғанымыздың өзі ескі грейдер жолдары ғана. Ол жолдардың өзі де саяжайлықтарға толықтай жетпейді. Жол мәселесін тұрғындар өздері қаражат жинап қана шешуге болады. Яғни ескі асфальт қалдықтарын төсеуге болады. Айта кетерлігі, қала аумағында осында 140 саяжай қауымдастығы бар. Атаулары өзге болғанымен, оларды толғандырған мәселе ортақ. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Шағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.